Эфирде Республикалык радиодун ногой бөлүгү. Күн жакшы болсун байлы жолдошлар. Заман сөйлө 13 саат 10 дакыйка. Башлайбыз ийги коңуз кардашың ман теңлес деп аталган биздин радио берүүбүздү. Bayli yoldaşlar söyle tınlanız Mağabey Seyitov'tun Kaynasadı koylar degen yatlağın. Koy kırkudan aydadık biz kukkağa, suğumuzda koy dərimen karısqan, en aldıman biz şomıldık sol suğa, son koylarda ata berdik basıman. Kaynasadı koylar ikon kazanda, basıladı tayak pınan moyınğa, baradılar koylar yüzüp şonkırda, en sonsın biz kapardık aulağa. Toğan koylar kaşarağa kaştılar, suğa tüstük yelinşeke biz barıp, erkisiler şıqaradılar şaptılar, et sorpasın biz aşadık desk toyup. Eski tüste ozgan yaslık şaklarım, atamınan men kupkada bolganım, sol atalar bärisi de kalganlar, eskereuge sonu uşun tolganğan. Ak teregün az barınım aladınıda Sağa kettim anamdı Bu dağlardın Amanlasuğunda Ağladım men Ebermeyek ağımdın Bu dağlardın Amanlasuğunda Тахир Ахмамбетовтун аты газеталардын бетлеринде 70-нчи жылдардын ызында чыгып басылды. Ол Дагестан өкмөттүк педагогикалык институтунун филология факультетин куткарган. Школада окуйт алган жылдарда Тахир калкыбыздын аузлама жаратуучулугу менен кызыксынган. Сол затка так бакшы, бозлаушы анасы Аминат, жүгү таң тарагай, нагаш акасы Сидахмет Рахмедов көплөгөн ауылдаштары себепчи болдулар.
Әуелгі шөлік маяғы, сөлігі шөл тауысы газеталарында әсілей тұрып, Ақманбетов СССР-дің журналистер союзының сыдырасына алынады. Тахирдің ой етуі мен Дагестан кітап баспасында Ноғай халқ ертеңілері мәнелі сөз малдан артық айтулар ентақпақылар, күміс алқа, бағылар үшін жұмақылар, аталар деген кітаплар шыққанар. Тәкір айырым язушыларға бағыслап мақалалар очереклер аз язбаған. Оларды айырым кітап етіп әзірлеген. Қолым яқшылыққа тисін деп аталады халқымыздың әдебиеті емт қасиеті ақында ойларға бағыслаған басқа бір кітабы да. Бәлі юлдастар сөйлем Тәкір Ахманбетовтың «Игі қасиет ұл эдаптың негізі» деген мақаласында бұлай жазады. Өзін бір кепте жүргістіп сөз жорығын аңлап сөйлеген игі қасиетімен, тапқырлығымен, жұмартлығымен басқардың көңілін көтерген, игілік етпеге ұмтылған адамға халқымыз игі қылықлы, игі қасиетлі дейділер. Сонда адамның ішкі дүниесінің байлығы бас деп оның алалысында жүргіс тұрмысында айтқан әрі сөзінде сезіледім. Игі қылықлы, таза жүректі адам ең ауыр әлдерден таза қиянатсыз болып шығады. Кір ниетлер қайтып бір кілемеге шалсалар да, таза жүректі адам дайым да таза болып қалады. Игі қылық ел эдаптың негізі. Ама қылықсыз адам жүенсіз асау аттай, қынсыз қылыштай, қылсыз қылғобыздай дейді Ноғайдан. Бала қылықсыз болып өссе, қылшықлы болар. Қылшықлы баладың 12 мүшесі сау болса да, ішкі дүниесі әлек сай болады. Әрбір адам бөтенде яс адам, өзінің кеңілігімен, таңлығымен, низамлығымен басқалардың көңілдеріне жетіп, оларды өз яныне жуғат едім. Тек сонда әлерді әдемлер бір-бірлеріне бауырмалы, яныплы татым боладылар. Яман қылық болса, юқпалым араздай. Ама егерлі, күшлі, ақылы бар әдем, өзіне яман қасиеттен ерек үйредім. Игі әдемді игі баушыман теңілестірмеге сүйемін. Баушы таңман тұрып, сау күн ұзағы, белін язбай, мағлай терін төгіп, ялықпай сабыр кепте ісін тебентелі үйретеді. Бауын от бастырмай, әр кімде де сұқландырып, номай оңысын алады. Игі адам де сондай болып, өзінің көңілінің қуыс мүйісінде мызғайтаған яман қылығын ұрлықларына өспеге мұрсат бермейді. Оларды өскеші үзіп тасылайды. Елмамбет Ағаспаров «Шөл тауысы» республикалы газетасында «Баспалаған сыйға тиісті болайық» деген мақаласында бұлай деп жазады. Бүгінлерде біреулердің балаларды тәрбиеламаға заман таппаймыз дейтағанлары басқа кіргендей сөз туыл. Балаларды тәрбиелау бізім ең бірінші ата ем ана борышымыз. Орам бойла бариатырсаң, олтырғышта олтырған хатынлар әр кісідің басы еп салам беруіне, оның ясына да қарамай, орынларынан тұрып салам аладылар. Неге? Әр әдемді сыйлағанларын көрсетедер. Оны көрген әр әдемді тайпалы болмаға шалсады. Кертесімен де балаларды тәрбиеламаға қолым тимейді деп салтау іздемеге әзір болған әдемлерді дұрыс айтпайдылар деп ойлайман. Орам бойлап ауылда кезгенде есті ер кісілер ем хатынлар өздерінің жүріс тұрмысыларымен, саламласуларымен, сөйлеулерімен балаларға көрін болмаға ұмтыладылар. Ол затқа сүйінмей болмайсын. Халық емлеушісі Әзіз Тұнғатаровтың бұлай айтқаны есімге қалады. Яздың бір әрі күнінде таң ертесімен баушы кішкі ұлыман бауға қыдырып шығады екен. Мына тере қалай түптіз, анау болса неге қишық біткен, деп баласы баушыдан сұрайды. Оның себебі балам бұлай, мына теректі бағып, қағып, қишық бұтақларын бұтап, әдуілеп өстіргенмен, дейді атасы. Ана терек болса өз жорығына өскен, міне сен де яс терек дейсің балам, саға қалай қарасам, солай есейексін. Соға көре де бәрі яс үкінлердің асыл борышлары яс өспірді тәрбиелау болады. Қайбіреулер балады көтеріп, ойнатып, шайқап, ерлай беріп ұйықлатадылар. Қайбіреулер оны қолына алып, маңлайын яде құлақларын түбін сыйпап,
тәтлі ұйқыға көмеділер. Бала қаты ұйқыға ауғаша, біреулер қол соғадылар, балады бесікке бөліп, ердің буынларын бесіктің зықырдауына келістіріп, бесік ерін ерлайдылар. Анадың дауазы баладың құлағына сары майды яғылады, ерегіне тыныштық ендіріп, тез ұйқылатады. Бесік ерларда анадың ниеті, ойы, ішкі дүниесі баласына сағынуына аян сезіледі. Айтпаға ерларда ясынық соққандай сескенмесін, ауырсыз ламай өссін, түсіне мәлекілер енсін, аталардан көрім алып, ата yolun қусын деген yoraular da көрінеділер. Түнде ұйқысын бес бөліп, бесіктегі балаға еңкейіп емшек сүтін берген анадың әйди-әйди-әйдеу деген жырларын әште мұтып болмас. Ағаспаров Ноғай дауысы газетасында баспалаған болған юрт Сүйемен деген мақаласында бала еңде баслап ана тілдің назлы аңына үйренеді. Тіл сезімлері бесік ерларынан басланадылар, деп язады. Бесік ерлары өмірден көшіп келе атырлар. Сөйлегі дері халық бұрынғы бесік ерларында мұтпаған. Төмендегі сыдаларда ене сол зат ақында айтылады. Ақ бесігі бар едігедің? Ақ йорғасы бар едігедің, арқасына артпағы ақ яйы бар едігедің. Балта ақайдың артынан ерер бұғай едіге, ел атаған шығарлар ақыр ноғай едіге. Бәлі юлдаслар, сөйлесіз тыңладыңыз Тахир Ахманбетовтың «Игі қасиет едаптың негізі» деген мақаласынан бір үзікті. Язлық келіп, мамекеке, ерден шығып қарайды. Бердовты құры бізім Қарашай Шеркес Республикасында туыл, басқа юртларда да бек егі таныйдылар демеге болады. Неге десеңіз, ол яс спортшыларды түрлі қалаларға, юртларға, қызықлы сынасыларға дайым әкетіп тұрады. Бұ белгілі футбол тренері онлаған еллардың бойында өсіп келеттірген ясларды еңде қызықлы ойнына, футбол ойнауының сырларына үйретіп келеттір. Әлбетті оның бірінші абытлары еңілінен болмаған. Anwar Alaberdov'tun sporçularga bergen kuşu, karuı, kuatı bosına ketpedim. Ardayımda bu belgili trenerdin terbiyalaushları tek birinci orınlarda almağa ülgürgenler. Әселі болса бәлі юлдастар, оның өлімсіз таварық деген мақаласынан бір үзікті оқып естірейік.
Karaşay Şirkeş yurtunun halklarının tarihi, em kulturası bizim respublikamızın ölşüp bolmastay bayılığı boladı. Koplegen ömürlerden boyunda bizim halklarımız aylak bay folklor şarmalardı, tavarıqlardı, ertengilerdi, taqpaqlardı, aytularda, yırlardı tüzumen karlep kelgen. Olardın bir kesekleri bizim zamanğa deyin yetkenler, zamandaslarımızğa belgililer. Sol alemet halk şarmalarının arasında Ноғай folkloru da sıylı ornında tutadı. Ноғай halkının şairlik bolumluğı bütünde epos şanırında artıgırak belgilengen. Ноғай eposlarında halkımızın tarihi, onun batırlık embali kazalı burunğısı ömürlendirilgen. Batırlerden yetlikleri, hanların arasında tuatağan davalar özlük altın ordadın ışkı yaşavının tarihlik faklarman baytkanlar. Ноғайлардын тарыхлары 14-15, 16 ömürlerde tüzülgönler. Olardın eposlık kasiyetleri bar, olar uykastırılgan yatlaular kebinde tüzülgönler. Em auzlama halk literaturasının tarmağına kirediler. Sosu şarmalarda halktın adetleri, yaşau kelbetleri, akıl anlamlığı aşık körsetilgenler. Eposlar filologiyalık em tarihlik yaklarında da ikon kızıklıktı tudradılar. Dev yazgan 19-cı ömürde yaşağan Kazak yarıklandırışısı Çokan Valihanov. Sol sözlermen razılığın belgülü alim akademik Jirmunski de bildirgen. Белгилсинче Ноғай ирауларның эмшайрларының аксакалы деп Сыбыра ирау саналады. Тарихларда ул 180 ясына дейин яшаган деп беркитиледи. Художестволук сөздөн 14-нче өмүрдө яшаган устасы өз чыгармаларында Алтын Орданын хандар менен Ноғай ирауларынын күрөшлөрүн көрсөтөт. Өзлөрүнүн бойсунмас өкмөтүн түзбөгө шалышкан Ноғай батырларын даңклайтады. Сыбырау Ирауды ызлаушылары, Ирау шайырлары, Шалкиз, ол 15-ші өмір Асан Қайғылы, 16-ші өмір Қазы Туған, 17-ші өмір болғандар. Сосы зегенлі Ираулар да өз шығармаларында бауырдасларының қуанышларын, ем қайғыларын өмірлендіргендер. Ноғай билері, ем мырзалары ұйғынланған, онлаған жылларға созылған ем Ноғай халқының тақатын құрытқан қауға қасуетлер де бетлегендер ақиқатлыққа ем адешімлікке философиялық шақыруларын еткендер. Айтып озбаға тиісті Ноғай эпосының шығармаларын сақлауға Ноғай үлісілерін оны еушілер ем сақлаушылар кіріскендер. Сөйтіп 19-шы өмірдің басында 1830-шы жылда ярықландырушылар Шараповтың ем Ходзактың қызықсынуларын Эдіге батырлық эпосы қаратқан. Бірінші кере жазылып алынған Ноғай эпос соңында перс тіліне көшірілген. Ондан соң бұл шығарма англичан тіліне аударылған. Ем 1842-шы жылда Лондон қаласында баспадан шыққан. 19-шы өмірдің ортасынан ем 20-шы өмірдің басында алып жоғарыда айтылған ярықландырушыларға Валиханов, Рудановский, Архипов, Асманов, Семенов, Радлов, Самойлович, Фалев ем Россияның өзгі белгілі әлімлері ызлағандар. Олар Ноғай эпосының ерларын ізлеу ем баспалау құлығын етімісілі бардырғандар. Сондай шығармалар Россияның көплеген газеталарында ем журналларында баспалағандар. Айырым интықлар кебінде шыққандар. Совет елларына Ноғай халқына ауызлама яратушылығының естеліклерін ізле бойынша үйкон тергеу құлығын белгілі Ноғай ярықландырушысы Абдулхамид Шершембиев Жәнібеков жүргізген. Ярым өмірлік белсілі әрекетлеуінің тамамында Жәнібеков 4 топлама қол язба кітабын түзген. Эпослық поэмалардан, эмгерлардан басқа болып, мұнда Ноғай ертеңілері, айтулары, тақпақлары, юмақлары иылыстырғандар. Олардың бір кесеклерін автор өзі түрлі елларда Москва, Махачкала, Пятигорск, Ставрополь қалаларда, эм өзгі яшарлық юртларда баспалаған. Соң Абдулхамид Шершембиевичтің ісін ерге түсірмей, оның қызы әлім Софья Абдулхамидовна Жәнібекова Калмыкова өз мойнына алған.
Bəli, ulaslar, sonman bizim bugünkü radio berumu sonuna geldi. Yaxşılıqla qalınız.